Павлодарлық студенттер Абайдың өмірлік ұстанымдары арқылы республикалық олимпиадада жеңіске жетті. Айта кетейік, тарих мамандығы бойынша Абай мұрасына арналған республикалық пәндік олимпиадасы үш кезең бойынша өтті. 12-ші ғылыми олимпиадада жерлестеріміз жеңімпаз атанды. Республикалық сайыста 8 жоғары оқу орнының студенттері додаға түсті. Әдебиет әлемінің тұлғасы Абайдың 175 жылдығына орай ғұламаның қалдырған мұрасы негізге алынды. Мади Рахымовтың жетекшілігімен Торайғыров университетінің Ертістің жастары құрамасы жеңімпаз атанды. Біз бұна өлеңдерін жаңа челлендж түрінде өткізген болатынбыз. Жаңағы біздің жаңа ұлттық киімдер арқылы жаңағы өлеңдерін таныстыру, сонымен бірге мына жақсы мен жаман секті, сонымен қатар мына әділеттілік сондай мақсатта мына қоғамға жаңа қажетті дүниелерді ашып көрсеткен болатынбыз. Осы мінекей сол сәттер біздің жоғары бағаланды. Жарыста Нияз Әутәліпов, Лунара Көбеева, Қуаныш Әділбеков және Зейнеп Төкенова бақ сынады. Олар аз уақытын ішінде ұлы тұлғаның өмір дерегін зерттеп, зерделеп, жанашыл бағытта жарыққа шығарған. Я, қазіргі жастардың тілімен айтқанда лайфхак. Әсемпаз болма әрнеге, өнерпаз болсан арқалан. Сенде бір кірпіш дүниеге, кетігін тапта бар қалан. Біздің университет республикалық студенттер байқауында жеңімпаз атанды. Олимпиада барысында біз күнделікті өмірімізде Абай туындыларына сүйене отырып, лайфхак енгізу жайында айттық. Сөзден іске мән беру, заттарға тәуелді болмай еркін болу, еңбек етіп даму қажет. Біз жеңімпаз атандық. Келесі сайыс біздің университетте өтеді. Жер жаһанда бігерге салған індеттің салдарынан байқау онлайн форматта өтті. Қазылар алқасының шешімімен Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің күлтегін командасы бас жүлдеге ие болды. Ал жерлестеріміз қанжығасына бірінші орынды байлады. Сондықтан келесі жылы олимпиада Павлодар қаласында өтеді. Мөлдір Сағидолла, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.